Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін бауырдан өте дәмді паштет жасайтын боламыз. Ең алдымен бауырды сыртындағы пленкілерін ажыратып тастаймыз. Пленкілер қалып кететін болса, жаман дәм қосатын болады паштетке. Бауырларымызды майдалап турап аламыз және көкөністерімізді тураймыз. Бізге пияз, сәбіз және помидор керек. Өз қалауыңызша болгарский перец те қоссаңыз болады. Және пісіретін формамызды алып, астына май жағып аламыз. Мен гхи майын жақтым. Және бір шетіне бауырды, одан кейін көкөністерді саламыз. Және де үстіне чесноктың басын кесіп, чеснокты қойып қоямыз. Бетіне дәміне қарай тұз себеміз және қара бұрыш себеміз. Лабыр жапырағын саламыз және өзіңізге қалаған приправаны саламыз. Және бетіне кішкене тағы май жағып жібереміз. Осыны 30 минут бойы 180 градуста пісіріп аламыз. Піскен көкөністерді, бауырды бәрін блендердің көмегімен өткізетін боламыз. Міне осындай керемет паштет шықты. Нанға жағып жесеңіздер өте керемет болады.